Бес өңірде есірткі саудасын жолға қойған қылмыстық топ ұсталды. Есірткі қылмысына қарсы іс-қимыл департаменті қылмыстық топта 10 адам болғанын мәлімдеді. Есірткі заттары Ресейден тасымалданған. Тексеру барысында қылмыскерлердің бірінің Елордадан Павлодарға таксимен шыққаны анықталды. Жол бойындағы орманға әлдебір затты жасырып, ары қарай кеткен. 10 минуттан кейін топтың тағы бір мүшесі келіп, есірткіні алған. Оларды көп ұзамай өңірлік полицейлер ұстады. Тінту кезінде салмағы 324 грамм мефедронның 2 пакет табылды. Сотқа дейінгі тергеу басталды. Күдіктілердің ұйымдасқан қылмыстық топ мүшелері екені дәлелденсе, 20 жылға дейін немесе өмір бойы бас бостандығынан айыру жазасы қолданылады.